Елбасы ең әуелі еліміздің қамқоры. Ол 21 ғасырдағы мен білетін сұңғыла саясаткер. Елбасымызды әрдайым үлгі тұтам. Мойнан үнемі жігердің лебі есіп тұрады. Бәлкім еліне деген махаббат шығар. Елбасы әркез жастарды қолдайды. Болашақ білімді жастар қолында. Қазақстан халқы татулыққа ұйыған, жастары жасампаздыққа ұмтылған елге айналды. Бір буын ауыспай ақ мүлден басқа сипаттағы жаңа ұлт, жаңа ел болдық. Күллі әлем таныған, құрметпен төріне қоздырған беделді мемлекетпіз. Мұның бәрі бір күнде, бір сәтте бола салған жоқ. Нұрсұлтан Назарбаев. Мемлекеттің бақуатта, баянды келешегі қай заманда болсын тікелей жастарға байланысты. Тәуелсіздік алған жылдары бұл көнермес қағиданы тұңғыш президент те қаперден шығарған жоқ. Отырған барлықтарыңыз тәуелсіздіктің құрдасысыздар. Сендер басқа заманда тудыңыздар. Еркін Қазақстан бұндай болған емес ешбір тарихта. Мына кең далада бабаларымыздың қаны, тері, аналарымыздың сүті менен суарылған. Сол кең даланы алғалай аман есен алып барып, ұрпақтан ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз. Болашақта осы жұмысты ары қарай алып баратын сіздер боларсыздар. Сондықтан барлық шаруамызды жасап атқанымыз сіздер үшін. Сендер жақсылап өссін деп біз жағдайды жасап жатырмыз. Жақсы мектепте оқысын деп салып жатырмыз. Денсаулығы мықты болсын деп спорт ғимараттары мен денсаулық сақтау мекемелерін жасап жатырмыз. Барлығы сендер үшін. Дипломмен ауылға, жұмыспен қамтудың жол картасы, үдемелі индустриялы инновациялық даму. Айтып-айтпай не керек? Барлық мемлекеттік бағдарламалардың ег артары жастар. Бұл тұста Нұрсұлтан Әбішұлы өскелең лектің біліміне ерекше екпін қойды. Мәселен, әр өңірде Назарбаев зияткерлік мектептері ашылды. Біздің мектеп тіпті Қазақстанда емес, басқа бір шетелдің мектебінде оқып жатқан сияқты өзіңді сезінесің. Шетелден келген мұғалімдер де өздерін осы мектепте жұмыс істеген кезде жай Қазақстан еді, дамушы мемлекет қой, дамушы мемлекеттің мектебіне емес, жоғары дәрежедегі оқу орнына келген көреді. Осы мектепке түсетін балалар өте жоғары деңгейде білім алады және Қазақстан оларға өздерінің болашағын шынымен сеніп тапсыра алатын азаматтар. Егемен елдің еңселі ертеңінің тағы бір кепілі татулық, ынтымақ ырыс еселейді. Дәуірлеудің дәлелі болған бейбітшілікті Нұрсұлтан Әбішұлы ел дамытудың басты талабына айналдырды. Әрі мызғымас тұрақтылық пен ауызбіршілікті өскелең ұрпаққа сіңіру негізгі міндеттердің бірі деп айқындады. Құрметті елбасы, сіздің қазақ пен қазақ қазақша сөйлесін деген сөзіңіз мен үшін өмірлік мақсат. Сондықтан мен қазақтың нанын жеп, суын ішіп өскендіктен қазақ сөйлесін, қазақ пен молдаван сөйлескен қазақша қалай. Мен Қазақстан Халқы Ассамблеясының 27-ші сессиясында сөз сөйлеген болатынмын. Басты қозғаған тақырыбым мені ерекше мазалайтын бұл тіл мәселесі, сонымен қатар тәрбие мәселесі. Мен үшін елбасының алдына шығып сөз сөйлеу ол үлкен қуаныш, зор мәртебе. Әрине үлкен қобалжу сезімі болды, бірақ менің басты мақсатым ол өзімнің тіл білгенімді көрсету емес, осы қазақ тіліне деген құрмет көрсетілуін талап етіп шыққандықтан сол тіл мәселесіне біз ерекше назар аударсақ екен деген мақсатым болды. Отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Рахмет. Биыл бозбала мен бойжеткендерге, жас өскін таланттарға өріс кеңейді. Назарбаевтың ұйғарымымен 2019 жастар жылы болып белгіленді. Осы жастар жылы қарсаңында мысалы, жастар ел тірегі сияқты, енді кәсіпкерлікке байланысты, мәдениетке байланысты, спортқа байланысты, ғылым мен білімге байланысты, енді әр салада жүрген жастарға мейлінше көңіл бөлініп, мейлінше үлкен маңызды жобалар жүзеге асты. Бұл жастар жылымен бұл жобалар шектеліп қалмайтыны анық. Әлде ауқымы кеңейіп, әлде дәрежесі деңгейі өсе түсетініне мен хақ сенемін.
Тұңғыш президенттің тұжырымдамасымен әзірленген жастар саясаты бұл бағытта әр саласын қамтыған. Мысал үшін, астықты атырабымызда жас кәсіпкерлерге қанат бітіретін жобаның барысында 900 адам білім алып, соның 200-іне 108,1 миллион теңге көлемінде грант берілген, ал үшеуіне 15 миллион теңгелік микронесие қарастырылған. Істеп жатқан жұмыстың бәрін айта беруге болады. Елімізді құрдық, экономиканы көтердік, халықтың әл-ауқатын жоғарылаттық, мәдениетін, денсаулығын барлығын көтердік, Астананы салдық, дүниежүзі таң қалатын. Бірақ та ішіндегі ең негізгі жетістік ол сендерді жаңа буын қазақстандықтар тәрбиелеп шықтық, мінекей. Жастар саясаты ел ертеңін айқындайтын басым бағыт. Ал бұл саланы қуаттау президенттік тарап миссиясының бір парасы деуге болады. Еліміздегі мызғымас тұрақтылық пен кемел саясаттың айқын сабақтастығы президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының Назарбаев идеологиясын жаңғырта түсуінде жатса керек. Қош, тұңғыш президенттің тұғырлы бастамалары өлмек емес, керісінше жаңаша өрнек тапты. Ал ел игілігіне туған жастар легі отан үшін жанкештілікпен әр салада жұмыс істеуді жалғастыра бермек. Нұрсұлтан ата, сізге үлкен рахмет айтып, келесі өлең жолдарын сізге арнаймын. Жұлдызда жарық жанамыз, ол жағы жақын баламыз. Үміттің ақтап емнен, осы мектеп ақтанышы боламыз.